Енді Алматыдан тікелей эфирде сарапшы маман ретінде Азамат Әлеуеті жеке қайырымдылық қорының президенті Алмагүл Сейсеновамен сұхбат құрудың реті келді. Алмагүл Дәулетқазықызы, қайырлы таң. Деректерге үңілсек, яғни статистикаға сүйенсек. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Соңғы жылдары сал ауруына шалдығушылар саны өсіп келеді екен. Соның себебі неде? Қайырлы таң. Жаңағы деректерге сәйкес айтатын болсақ, бірнеше фактордың әсерінен церебралды сал ауруына шалдыққан балалар саны өкінішке орай жыл өткен сайын біздің елімізде ұлғаюда. Оның бірі әрине ананың денсаулығы, әкенің репродуктивтік қызметі, жүктілік кезеңіндегі қауіп-қатерлер, экологиялық жағдай, біздің тағамтануымыз, өмір салтымыз, барлық жағдаяттар әсер етіп отыр бұл балалардың санының көбеюіне. Онымен қоса, қазіргі медициналық протоколдарға сәйкес 500 граммнан артық балаларды жансақтау бөліміне орналастырып, барынша ол баланың ерте жастан қолдау көрсетудің нәтижесінде өмірге қалыпты жағдайда кірігуіне қатысты көптеген жұмыстар жүргізілуде. Бас миының дамуында органикалық бұзылыстар болудың салдарынан бұл аурулардың саны көбеюде. Сондықтан жан жақты денсаулық сақтау саласының, әлеуметтік сала, онымен қоса білім беру саласының мамандары осындай біздің бүлдіршіндермен жұмыс жасауда. 17 мың дегеніміз ол үлкен сан біздің елімізге. Қазіргі таңда Алматы қаласында да, ірі қалаларда бұл балалармен қызметтер жүргізілуде. Ең өкініштісі ауылда аймақта тұратын ол балалардың жағдайы кішкене қиындау. Соған байланысты жер-жерде қазіргі таңда оңалту орталықтарын ашпаса да, жаңа денсаулық сақтау саласындағы емханалардан, басқа да бөлімшелерден сол балаларға кешенді түрде медициналық, педагогикалық, әлеуметтік қызметтер атқарылуы қажет. Алмагүл ханым, айтыңызшы, осы күрделі қазіргі таңда онымен қоса. Құлағым сізде? Ерте жастан сол балаларға қолдау көрсету керек. Көп жағдайда дәрігерлер, не болса медициналық қызметкерлердің құзыреттілігі жоғары болғаны нақты қажет. Себебі жас атана, ең алғашқы сәбиін қолына алған ана ол баланың қатер тобында екендігін білмей қалуы да мүмкін. Сондықтан уақыт өте келе бала бір жасқа келгенде, не болмаса жаңағы айтып отқан 3 жасқа дейін біз күту кезеңінде отыратын болсақ, ол баланың сөйлеу тілінің дамуы, физикалық дене қызметтерінің дамуында кешеуілдеулер болуы мүмкін. Алмагүл ханым, жоғарыда сол себепті жан жақты мамандармен қоса. Демек, бұл жерде отбасымен қатар мамандардың бірге жұмыс жасауы қажет. Кейбір жағдайда атана әртүрлі кезеңдерден өтеді. Ол баланың аңғарымы, диагнозы қойылғаннан кейін мамандармен келіспеу, барынша айналасындағы адамдармен күресу, өзінің баласының сау екендігін дәлелдеу сияқты кезеңдермен уақыт өтіп кетеді, ресурстар босқа жұмсалып қалады. Сондықтан елімізде бар қызметтерді барынша қолданып, соған байланысты жұмыстарды қабылдауы қажет деп ойлаймын. Енді өзіңіз айтып отырсыз, уақыт өтіп кетеді деп, осындай күрделі дертке шалдыққан балаларды емдеу жұмыстарын қанша жастан бастаған дұрыс негізі? Дабыл қағу қажет. Егер жаңағындай жансақтау бөлімінен шыққан бала болса, қатер тобында сәйкес, қатер тобында болатын бала болса, өмірінің алғашқы кезеңінен бастап, сол қызметтерді бірден артқа шегіндірмей қолдану керек. Ерте жастан қолдау, ранний вмешательство деген жүйе бар. Біраз шетелдерде ол жүзеге асырылып отыр. Біздің елімізде де, қазір қоғам қайраткерлері де, ата-аналар да басынан осындай жағдайды өткізген ересек балалары бар, ДЦП балалары бар, ата-аналар бұған қатысты өздерінің ниеттерін білдіруде. Сондықтан ерте қолдау жұмыстары жүргізілетін болса, онда біз мүгедектіктің ауыр жағдайына тап болмаймыз. Ол баланың сөйлеу тілінде, ойлау қабілетінде, не болмаса тірек қимыл аппаратындағы барлық қызметтерді барынша орнына толтыруға мүмкіндік болады. Ал емделушілердің басым бөлігі қай өңірлерден келеді?
Қазіргі таңда республикалық статистика мен жұмыс жасайтын түзеу педагогикасының ұлттық ғылыми практикалық орталығының негізінде республикалық психологиялық педагогикалық медициналық кеңес бар. Сол жерге жинақталады. Өңірлерге бөлудің өзі де әрине мониторинг жүргізіледі. Экологиялық апат жағдайында отырған Қызылорда өңірі бола ма, Семей өңірі бола ма. Бұл өңірлерге бөлудің өзінде де қазіргі таңда тепе-тең сандар бар. Сондықтан оны айтып, экологиялық қана апатқа қатысты жағдайлар деп бөле алмаймыз. Сондықтан барлық өңірлерде бұл балалардың саны жыл өткен сайын көбеюде. Жаңа репортаж барысында айтылған Астана қаласындағы үлкен республикалық балаларды оңалту орталығы бар. Алматы қаласында мамандандырылған балбұлақ орталығы бар. Сол жаққа біз өзіміз ол кісілермен бірге серіктес ретінде жұмыс жасаймыз. Барғанымызда барлық өңірлерден келіп отырған балаларды көріп отырмыз. Көзі жәутең деген ерте жастағы балалардың ата-анасы қандай іс-қимылға кірісу керек екен деген сұрақпен келеді. Не болмаса мектеп жасына дейінгі балалардың ата-аналары ары қарай осы жасап отырған оңалту шаралары оң нәтижесін берсе екен деген ниеттермен келіп жатады. Не болмаса мектеп жасындағы баланың ары қарай толыққанды ортаға кірігіп білім алуына қатысты өздерінің жаңағы ата-ана ретінде армандарын жүзеге асырғысы келетін ата-аналарды көргенде барынша бұл қызметтердің толыққанды атқарылғанын тілейміз. Алмагүл ханым, айтыңызшы, бірер жыл бұрын еліміздің медициналық университеттерінде педиатрия факультеттері жабылды, иә? Бұл балалар неврологиясына, жалпы балалардың денсаулығы бағытына қалай әсер етеді? Бұл жағдай өкінішті жағдай болды, себебі педиатрия деген үлкен ғылым, онымен қоса неонатология, балалар неврологиясына қатысты өзінің теріс нәтижесін берді. Сондықтан нақты бұл балалармен жұмыс жасайтындай мамандардың болғаны дұрыс, себебі педиатр маман бірден бала, енді біз ерте жастан жаңағы емханадан бірден босану үйінен келгеннен кейін нәрестелерді активпен келеді ғой педиатр маман мен мейірбике. Сол кезде байқамаған жағдайды баланың дамуындағы оны невролог мамандар байқап емханада белгілі бір кеңесін беріп жолдамаларын ұсынып ол баланы ары қарай кешенді түрде тексеруге жолдау керек. Ал енді жалпы практикадағы дәрігер маман болса, не болмаса ол терапевт маман болса, баланың дамуындағы ерекшеліктерді байқамай қалуы да мүмкін. Сондықтан келер жолы 2 айлығында, 3 айлығында, не 6 айлығында, не 1 жастан өте келген бала әрине оңалту мүмкіндіктері азаяды деген сөз. Сондықтан жаңағы бір жасқа дейін жалпы медицина ғылымында да үлкен пікір бар. Бұл балалардың тез оңалып толыққанды дамуына жағдай жасауға болады. Бағанадан бері айтып отырған емдік дене шынықтыру бола ма, не болмаса емдік ұқалау, массаж арқылы, не болмаса логопед мамандардың көмегімен ата-анаға дұрыс кеңес берілсе, күнделікті жұмыстың нәтижесі беріледі. Көп рахмет, Алмагүл ханым. Өте сүбелі сұхбат болған сыңайлы. Меніңше ата-аналар мен болашақ ана мен әкелер өздеріне қажетті ақпаратпен сусындаған болуы керек. Күніңіз жақсы өтсін, сізге көп-көп рахмет. Естеріңізге сала кетейік, бізбен тікелей байланыста болған Алмагүл Сейсенова, Азамат Әлеуеті жеке қайырымдылық қорының президенті.